Сәлем достар, біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біз қонақтар келген кезде тез дайындай салатын салат түрін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге краб таяқшасы, қияр, дәмдеуіштер, сұйық май және соя тұздығы керек. Құрметті менің көрермендерім, сіздерге үлкен алғыс айтам. Комментарий жазып, лүпіл басып атсыздар. Сіздердің лүпілдеріңіз бізді қанаттандырады. Өстіп қазағымыз бір-бірімізге қолдау жасап сөйтіп тұрайық. Міне өстіп жайып алып тураймыз. Жіп-жіңішке қалып. Неғұрлым жіңішке болса, соғұрлым әдемі көрінеді. Өзі бір жұмбақ салат дайын болған кезде көп адамдар неден жасалған деп ойланып қалады бірінші кезде. Қиярымызды осылай жіңішке қылып турап аламыз. Қонақ келген кезде не істерін білмей қаласың ғой кей кезде. Сондықтан краб таяқшасын әрдайым морозильниктеріңе сақ қойыңдар. Укропты турап алдық. Енді біз тұздық жасайық. 2 қасық сұйық май. Және соя тұздығын сала құямыз. 1, 2, 3 қасық жеткілікті. Дәмдеуіштеріміз саламыз. Тұз, қара бұрыш, қызыл бұрыш, паприка және кориандр салдым. Ал сіздер өздеріңіз қалауыңыз бойынша дәмдеуіш салсаңыздар болады. Бірақ міндетті түрде қызыл мен қара бұрыш болу керек. Міне тұздығымызды әбден араластырып, туралған қияр мен краб таяқшасын үстіне құйып, жақсылап араластырамыз. Және чеснок қосамыз, ұмытып кетіппін, 1 түйір чеснок қосамыз. Бағана ұмытып кетіппін ғой. Енді араластырып, міне керемет салат болды. Мұздатқышта жарты сағат қойып қойсаңыз, одан да дәмі керемет болады. Міне салат өте әдемі және дәмі де. Енді аштың жақсы көретіндерге күшті кетеді болшы. Солай достар, комментарий жазып, лүпіл басып, достарыңызға таратыңыздар. Біздің егер видео ұнаса, әрине лүпіл басыңыздар. Біздің арнамызда келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.